Алмас Рахматовна. Кошку ты восстановил. Шагар встал на вас, возник до казарга. Жемусорна, Хазметорна, еда, возник до города Солас, еда была до города. Солан на килетрмс. Бағана жа ахан айтты, біраз үлкен кісілер бұрынғы ел басшылар келіп, нәкіне жол болсын деп, Нақпа Жақымет қаланың басшысы келіп, ол айтып, сосындау өлмес ханымызды қалдырып тапсырып, бар нәкеңді азаматтарға қолына тапсырып, осы көштің есімін бастып барасы деп, сонымен де келе тұрған жайымыз бар. Мынау өте бүгін қуаныштымыз қалалы әкімінің атынан, соның делегациясына бізді қосты. Бұл мекендер алды бізді. Оның бір жағында Нәжімайдин менің ірім. Екеміз бір ауылда бір жерде туып өскенбіз. Сол жерде қызмет істегенбіз. Ер жерде өскенбіз. Адам әдебиетке жеткенбіз деп айтпақшы. Сөйтіп өскенбіз бір ауылда туып. Енді қуанып жатырмыз. Осы нәкең келді жаңа қорғанға. Осы енді жаңа қорғанның әңгімесін жағдайын бәрін жақсы білеміз. Жаңа өзің айтқандай. Біз енді нәкең барып осын дұрыстайтын шығар, осы қалды көтеретін шығар, әлеуметін көтеретін шығар, осы ауданың дұрыс болатын шығар деп. Енді біз күтудеміз, еліміз, халқымыз, Қызылорда қаласы солай күтуде. Енді бүгін жақсылықтың сапарына, мына тұрған ұлы жол, жібек жолының бойы, қорқытқа бара жатқан жолдың бойында, небір тұнып тұрған тарихтардың бойында, бүгін бұл жолдың бойының әрбір километр демеймін, әрбір метрінде жәке дәлеге апа, бұл тарихқа тұнып тұрған жер. Сол ұлы жол өзінің тарихқа тұнған шешілесіне бүгін Мәжімедин Түркпенұлы Мұсабаевтың бүгін оң көңілмен, оң сапармен келіп атқан осы сапарында өзінің километрлік, метрлік тарихына қосып отыр деп ойлаймын. Бұл жолдың бойында кімдер жүрмеген? Баяғана Хрущев Қызылорданың қасынан өтіп бара жатқан кезде пойыздың ішінде Қызылорданы өте берісінде қан қамысты көрсетіп біреулер, ай мына арада қамыс өрім көп екен, СКЗ-ны соғыңдар деген тапсырма берген екен. Сондықтан мен ойлаймын, мынау тұрған сығанақ деген қасиетті қазақтың жерінде отырған осы бір сәтте бұл сығанақты осындай үлкен көңілі бүкіл түркі әлемі емес, Орта Азия мен бүкіл Европаға өтіп бара жатқан жолаушылардың тоқтайтын үлкен бір ғимаратта арнала берсін деген тілек айтқым келіп отыр. Ал енді Қызылорда, 200 мың халқы бар Қызылорда, областной коллегияға келесіз, сессияға келесіз, тағы басқа үлкен шараларға келесіз, сіз келе жатырмын десеңіз, сізді біз Белкөлдің тұсынан думандатып, гүлдетіп, жалаулатып, оқушылармен қор айтқызып қарсы ала береміз. Себебі біздің баяғы нәкеңдер дейміз нәке. Сондықтан 53 мектеп, 29 аурухана поликлиника, 18 мәдениет орындары, бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары, тіпті архивке дейін әке сіздің шежіреңізді жазуға дайын отыр Қызылорда. Бүгін осы араға шығардың алдында қасиетті қорқыт комплексінің басына барсам, Түркияның бір топ үлкен азаматтары бар, әртүрлі үлкен қоғамның президенттері, солар келіп аралап жүр екен. Соларға таныстырып мен осы мәселелердің барлығын көрсетіп шығып жатырмын. Абыройларыңыз, сіздердің еңбектеріңіз бәрін, ауызбіршіліктеріңіз осы дастарханға бәрі айтып күтіп алғанда рахмет оның үшін. Көптен көп рахмет дейміз жаңа құрған еліне. Сондай керемет жаңағы оркестрменен, керемет күй әнменен қарсы алып жатыр. Енді сіздерге өте көптен көп рахмет айтамыз. Қызметіңіз жемісті болсын. Жаңа біраз енді айтып жатыр ғой енді. Абыройлы болсын деп. Ал енді құрметті қонақтар, біз енді мынау Сунағата ауылы шегімен жаңа құрған ауданының шекарасында тұратын ауылымыз. Енді бүгінгі біздің мына киелі топырақты оң қадамдарымызбен аттап жатқан қадамдарымыз құтты қадам болсын дейміз. Әумин. Иә, сіздердің сол осы бүгінгі келулеріңізбен бірге біздің елімізге ырыс несібе береке келсін дейміз. Нәкең мен әкең келіп жатқан қадам құтты болсын. Иә, Маңғосшыға бір басшы қай уақытта да керек қой. Міне енді әкең осы келгелі бері жұмысқа ұйымдастыру қабілеті, іскерлігі барлығы уже көзге ұрып көрініп жатыр. Халықтың барлығы риза болып жатыр. Сондықтан бүкіл ауданның әйелдерінің, аналарының атынан, иә,
осы нәкеңнің ләкеңнің отбасына аманшылық тілеймін, дендеріне саулық тілеймін. Еңбектері табысты болып, сол елдің абыройына, елдің халықтың құрметіне бөлене берсін дейміз. Тек қана біздің Жаңақорған мен емес, одан да жоғары жерде нәкеңді көргіміз келеді. Бүкіл елдің азаматтары да барлық халқы тілеулес. Сонда мынау енді қадамдарыңыз сәтті болсын, көштеріңіз көлікті болсын, иә. Сол елге келіп атқан қадамыңыз құтты болып, мінекей біздің елге өздеріңізбен бірге ырыс несібелеріңіз келсін. Келіп атқан қонақтар сіздерге де үлкен жолдың бойы, қасиетті жер, қаншама кісілерді күтіп алып шығарып салып отырған еліміз. Сондықтан сіздерге де жақсы табыс тілейміз. Дендеріңіз сау болып, отбасыларыңыз аман болсын. Біздің Жаңақорғанның тек қана табысына ортақ болып, тойға келіңіздер. Амин. Сол үшін енді мынаны көмекке жоғары советтің депутаты болған адам бұдан сөз қылмаған. Онда өзі тілек айтайын. Мынау қазақ өзі елге құдайға сиынады, одан кейінгі басшыға айналады ғой, таныды. Осы жаңа басшы осы елімізге ниет білдіреді екендігіндей, нәкеңнің келуіне бір екі ай болып қалды. Жаңағы зекімге айтып отыр ғой, енді өзіңізді көздеріңізді көресіздер, үлкен өзгеріс болып жатқанын. Оның халықтың өзі жақсы түсініп, жақсы қабылдап жатыр. Нәкеңіздің елге өзі бұрында бөтен емес тұғын. Бұрын облыстың бірінші басшы болып жүрген кезде қалай келіп ақыл кеңестерін айтып жүрген өзінің елі, енді тікелей енді бұрынғы ақыл айтып емес, енді тікелей өзі істейтін деп елге батыр, нәкең тәжірибесі тиеді, барлығы да біледі, халық осы жақсы қабылдап жатыр. Мынау жаңағы айтқан тілектердің бәрі орындалып, мынау үлкен әулиенің қасында осындай тілектердің бәрі сол қабыл болса деген тілек бар. Мынау нәке леке, мынау қадамдарыңыз құтты болып, осы елге ырысып келіңіздер. Сіздердің отбасыларыңызға ол Жаңақорған халқының тілегі құт береке алып келсін, отбасыларыңыз жақсылап келсін, әрдайым отбасыңыз жақын жақсы бола берсін. Енді бар ғой, мен былай сөйлеймін. Енді мына Жаңақорғанға дейін ғана мәнді істеген адам қалай айтпаймын, содан кейін көргеніңізді айтпадыңыз. Сондықтан сіздердің амалыңыздар, енді мына нәке себепке болғаны кейін нәкең деп қайта қайта айта береміз. Нәке, мынау енді үлкен үлкен жол, мынау үлкен тіршілік, үлкен мына кабинет соғылды, зарзамада үлкендеген әулие бар енді. Мына Жаңақорғаны артта қалдырмыз. Шамал күшеді. Енді біз енді құдай қаласа өнім дейміз ғой, өніммен жақсы боламыз, көрсеткішпен жақсы боламыз деп соның бәрі бүгіннен бастап деуіміз керек қой, көктемде күзде шықпа кетпей бүгіннен бастап деуіміз керек. Міне бүгін сіз көшіп келіп жатырсыз, құдай қаласа күздің бір әдемі жай бір күннің өзі шапағат қандай жақсы болды. Осыдан нұрынан нұр алып қуаттанып келатсыз, бірақ енді бір қарсы алып тұрмыз, әулиенің үлкен жолдың бойы.